Осылайша қарттар үйінің тұрғындарына ерекше көңіл күй сыйлап, құрмет көрсетіп отыру дәстүрге айналған. Қарағанды мемлекеттік индустриалдық университетімен қарттар үйі аралығындағы бұл тығыз байланыс бұдан 10 жыл бұрын басталған еді. Сол байланыс әлі күнге жалғасып келеді. Бүгінде жоғарғы оқу орнының еріктілері қарттар үйіне барып, қайырымдылық шарасын өткізіп қайтты. 10 лет мы плотно дружим с Темиртауским домом милосердия. Біз 10 жылдан бері Теміртау қарттар үйімен тығыз байланыстамыз. Біз мұны жүректің жылын ұсын деп атаймыз. Бұл акцияға қатысушыларға ешқандай шек қойылмайды. Акцияға қатысушылар жылы киім, кітаптар, балалар үйіне ойыншықтар жинаймыз. Егістен ешкім тыс қалмайды. Қарттар үйінің қонақтары қарияларға концерт көрсетті. Өз өнерлерін ортаға салды. Қарттардың көңілдерін көтеріп, жақсы көңіл күй сыйлау мақсатымен би билеп ән шырқады. Еріктілер гитарамен дән салды. Бұл жолда жақындарынан жырақ қалған қамкөңіл жандар үшін өздерінің арнайы сыйлықтарын да әкеліп тапсырды. Біз осымен айналысып жүргенімізге 10 жыл болды. Мен бірінші курсымыздан бастап қамқорлықты қолыма алып, бүкіл үлкен кісілерге, қарттарға, яғни көмегімізді аямай, және балалар үйіне де керек жарақтарды бүкіл аламыз. Бұған біздің университетіміздің бүкіл ұстаздарынан бастап студенттеріне дейін үлкен қаржылық көмектерін береді. Бізге қазір үлкен көмектерін студенттер беріп, және концерттік бағдарламаға үлкен үлестерін қосады. Мен өзім осы волонтерлықты бастап келемін, және де осы барлықтарына айтқым келетіні, үлкендерімізді ұмытпайық, жетімдерді қалдырмайық. Оларға біздің көмегіміз өте қажет. Сондықтан үлкендерімізді ұмытпай, қамқорлық жасап, осы волонтер деген атқа лайық болып, барлығыңызды үлкендерге және балаларға көмек қолын созуға барлықтарыңызды шақырамын. Университет ұжымы осы қарттар үшін киім-кешек әкеліп қайырымдылық шараларын одан әрі жалғастыра беруді жоспарлаған. Қарттарды ұмытпай оларға құрмет көрсету бұл баршамыздың міндетіміз. Ал мұндай шаралардың жиі өткізілуі жастар үшін тағылымдық тәрбиелік мәні зор. Тағдырдың жазуымен қартайған шағында қарттар үйін паналаған қариялар жастардың ықылас ілтипаты мен құрметтеріне қуанып, көздеріне жас толды. Оларға алғыстарын жаудыруда. Такое внимание им, спасибо им, так хорошо относятся к пожилым людям. Дай Бог им здоровья, счастья и учения. И пусть родители своих не забывают, старых людей. Нас пусть не забывают, к нам приходят. Мы благодарны, они нам принесли подарочки. Со всей душой они старались для пожилых людей, для старых людей. Мы благодарны, очень рады этому праздничному концерту. Вот. Дай Бог им здоровья и счастья и в учении, и в учебе. И пусть родители нас не забывают, они своих родителей.